Бүгінгі таңда оңтүстік Қазақстан облысында 36407 азамат, оның ішінде мүгедектер, соғыс ардагерлері, жетім және ата-анасының қамқорлығынан айырылғандар, немесе баспанасы апатты деп табылған азаматтар мемлекеттік тұрғын үй қорында баспана кезегінде тұр. Ал Шымкент қаласында 21548-і тіркелген. Қазақстан ипотекалық компаниясы желісі бойынша жалға берілетін тұрғын үйлерге осы кезекте тұрған жандар қатысады. Компания басшылығы жергілікті атқару органдарымен бірлесе отырып, тұрғын үй кезегінде тұрғандардың жағдайын, несие тарихын тексеру арқылы іріктейді. Төлеметов көшесінің бойында орналасқан тұрғын үй құрылысы ағымдағы жылдың сәуір айында басталған. Тұрғын үйге жалпы, значит, мынау Қазақстанның өнімдері, значит, материалдары пайдаланып жатыр. Одан бөлек жалпы өзіміздің шығарып жатқан өнімдеріміз пайдаланып жатыр. Атап айтқанда, значит, қазақстандықтан мынау лакокрасочные изделия дейміз, мынау сырлар, бояулар, значит, мынау есіктер, керамогранитер, цемент деген сияқты материалдар пайдаланып жатыр. Өткен жылы өңірімізде 86000 шаршы метр, яғни 1600 пәтерден тұратын тұрғын үй құрылысы жүргізілсе, биыл 1140 пәтер жоспарланған. Тұрғын үй 20 жылға жалға беріледі. Бір шаршы метрі 950 теңгені құрайды. Шамамен 50 шаршы метрлі үйдің айлық бағасы 45-47000 теңгеден аспайды. Айта кетейік, Қуаныш Төлеметов көшесінің бойында орналасқан құрылыс нысанында әрқайсысы 40,51 шаршы метрді құрайтын 24 бір бөлмелі пәтер бар. Сондай ақ 48 екі бөлмелі, 24 үш бөлмелі үйлер орналасқан. Облысымыздың басқа да қалаларында аталған құрылыс жұмыстарын жүргізу жоспарда бар, дейді компания басшылығы. Осы біз қазір тұрған объектімізде 96 пәтер соғылып жатыр. Ол 5400 шаршы метр. Тағда Шымкент қаласында Асар мөлтек ауданында 900 пәтер соғылып жатыр. Ол 51000 шаршы метр. Соның соңында біздің діни және астанамыз еді, Түркістан қаласында 7800 шаршы метр соғылып жатыр. Ол өжеді 144 пәтер. Елбасымыздың нұрлы жол бағдарламасы аясында ағымдағы жылы қаламызда 96 пәтер тапсырылатын болады. Құрылыс жұмыстары желтоқсан айына дейін аяқталып, тұрғын үй пайдалануға жылдың соңында беріледі. Лаура Сарманова, Руслан Асеров, Нарньюс.